Ауғанстанның қауіпсіздік күштері өткен тәуліктерде арнай операция жүргізіп 66 ланкестің көзін жойды. Шұғыл шара елдің бірнеше провинциясында жүзеге асырылған. 23 содыр жараланып, 10 адам тұтқынға алынды, ал үкімет жасақтар тарапынан 6 сарбаз қаза тапты. Ауғанстанда соңғы айларда жағдай ушығып тұр, себебі елдегі Талибан радикалды қозғалысының қарулы топтары ірі қалаларға шабуылды өтіп, Ирак және Левант ұйымының содырлары ықпалын күшейтуге кірісті.